Айыр-қалпақ ағайын тағы да бөлініп жатыр, саяси наразылықтары жиілеп, елдің құтын қашырды. Арыс түбі ынтымақ, ұмытпалық, береке-бірлікті ұлықталық. Амандықтарыңызды тілеймін, аптаның басты жаңалықтарымен тілшіде тілекші қыздарыңыз Гүлжанат Мақұлжанова. Алдымен топтама тоғы тері. Ел саулығы үшін Талдықорғанда 200 орындық инфекциялық аурухана ашылды. Естейтін үкімет тұжырымдамасын талқылады. Талдықорғанға Қазақстан Республикасы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасы Алик Шпекбаев келіп қайтты. Талап жүйелілігі, іс нәтижелігі кепілі. Аптада облыс әкімі Амандық Баталов Ескелді ауданы мен Талдықорған қаласындағы құрылыс нысандарын аралады. 400 тоннадан аса сапалы өнім апарды. Жетісулықтар Алматыда ауыл шаруашылық жәрмеңкесін өткізді. 94-те 2%. Праймеризде дауыс беру белсенділігі жағынан ел рейтингісінде Алматы облысы көш бастады. Талдықорғанның Алматы облысының әкімшілік орталығы атанғанына 19 жыл. Қала күнінде 147 отбасы баспаналы болды. Жел болмаса шөптің басы қимылдамайды. Коронавирустың екінші толқынын айтамын. Болмай, қоймайтын сынды. Аптада президент өзі кеңес өткізді, шұғыл тапсырмалар берді. Денсаулық министрі індет үш сценарий бойынша өрбуі мүмкіндігін хабарлады. Біріншісі пессимистік, жаңа жылға дейін 190 мың адам ауруы мүмкін. Екіншісі шынайы. Індет құрығына кем дегенде 90 мың адам шалдығады. Үшіншісі оптимистік. Әргетсе 40 мың адам ауырат, 15 мың адам ауруханаға жатады. Бұл қазақстандықтар 100% медициналық маска киіп, әлеуметтік ара қашықтық ұстаса ғана. Соңғысына Алексей Цой өзі де сенбейді әрине. Локдаунда ықтимал, жағдай қиындаса 90-ның ортасында, орташа болса 2021 жылдың қаңтарында енгізіледі. Бір нәрсе анық, коронавирус ел ішінде қыдырып жүр. Жұқтырғандар саны беймәлім, халық індетке бой үйрете бастаған. Жасыратыны жоқ, жұрт алғашқы соққысында жаппай ауырды. Үйді-үйінде ем алып, аунап-аунап аман қалды. Сондықтан жеңіл-желпі белгілеріне көңіл аудармай жүргендер көп. Вирустың тоқтаусыз тарауына негіз. Қасым Жомарт Тоқаевта мұны жоққа шығармайды. Еліміздегі зертханалар тәулігіне 40-60 мың адамды тексеруге қауқарлы, бірақ нақтысында күніне 18 мың адам ғана талдама жүргізуде. Бір себебі салғырттық деді. Екіншісі тест қымбаттығы. 10-18 мың теңге. Президент арзандатуға пәрмен берді. Ауруды анықтау жақсармай, ахуал жақсармайды. Қысқасы, мемлекет басшысы 6 проблеманы көтерді. Бүгін біз еліміздегі эпидемияға байланысты ахуалды және коронавирустың екінші кезеңіне дайындық барысын талқылау үшін жиналып отырмыз. Алғашқы кезеңде жіберілген қателіктерді талдауға уақытымыз жеткілікті болды. Жалпы эпидемияға қарсы күрес кезінде біраз тәжірибе жинадық. Бұл тәжірибені мейлінше тиімді пайдалануымыз керек. Кеңес салмақты, президент ахуалды саралады, 6 негізгі міндетті даралады. Алғашқысы ауруды уақытылы анықтау, тест бағасын төмендету, жеке қорғаныш заттары құнын арзандату. Бастысы бетперде көрші елдердегідей 20-30 теңге болса деді президент. Екіншісі өңірлердің болжамды екінші толқынға дайындығын күшейту мәселесі. Біз жаз айларында дәрі-дәрмек тапшылығын айқын сезіндік. Менің тапсырмам бойынша нақты жұмыс атқарылды. Атап айтқанда, 2 айға жететін қор жасақталып, ең қажетті деген дәрі-дәрмектің тізімі ұлғайтылды. Оны сырттан әкелу және тіркеу тәртібі жеңілдетілді. Бірақ өңірлерде дәрі-дәрмектерді тұрақтандыру қорларының көлемі және дайындық жұмыстары бір келкі емес. Үшіншісі, ел ішінде карантин талап шарттарының орындалысын ұдайы тексеру, мониторинг топтарының белсенділігін арттыру. Талап күшеймей, іс нәтижелі болмайды. Бүгінге дейін карантин талаптарына қатысты 5100 заң бұзушылық анықталыпты. Мониторинг топтары жұмысын қайта жандандырса деді мемлекет басшысы. Әкімдерге мониторинг жүргізетін топтардың жұмысын жандандыруды тапсырамын. Ведомство аралық комиссия осыны қатаң бақылауға алуға тиіс.
Төртіншісі цифровизация, денсаулық саласын сандық технологияға көшіру. Алайда СК фармация мен медициналық сақтандыру орындағы қылмыстық тексеріске байланысты бұл үрдіс тоқырап тұр. Бесіншісі аққалаттылардың қызметке ынтасын көтеру, үстем пұлдарын уақытылы беру. Бұл мақсатта 150 миллиард теңге бөлінген. Алайда бюрократтық кедергілер кесірінен мамандар қолына тимей жатыр. Дәрігерлер әлеуметтік қолдауды алу үшін қол жаймау керек, деді президент. Елде 182 дәрігер тәжізі тажал құрбаны болған. Мемлекеттік көмек тек 37 отбасына ғана беріліпті. Қасым Жомарт Кемелұлы жауаптыларға кейді. Алтыншы мәселе ана мен бала өлімдеріне жол бермеу. Былтырғы 8 айда 36 әйел қайтыс болса, биылғы 8 айда 131 әйел қайтыс болды. Неге бұл адамдарға көмек көрсетілмеді? Қандай шаралар қабылданып жатыр? Бұларға әкімдер жауап беру керек. Кеңесте президент 4 түрлі тапсырма берді. Біріншісі шекарадағы бақылауды күшейту. Әуежай вокзалдарға экспресс тест енгізу. Үшіншісі азық-түлік қауіпсіздігін арттыру. Баға тұрақтылығына қол жеткізу. Аймақтардағы дәрі қорын толықтыру. Төртіншісі құс тұмауы сынды қосымша індеттерге жол бермеу. Елдің биологиялық қауіпсіздігін арттыру. Қазір әлемдегі жағдай күрделі. Тіпті кейбір аймақтардағы ахуал ұшыға түсті. Бұл жағдай әрине бізде де алаңдатады. Барлығымыз ел ішінде және айналамызда тұрақтылық болғанын қалаймыз. Сондықтан әлемде болып жатқан оқиғалардан сабақ алуымыз керек. Елдің береке бірлігі мен амандығы бәрінен қымбат. Осыны ұмытпаған жөн. Меруерт Қыдырбайқызы, Жасұлан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Президент пәрмені, билік дәрмені. Аптада Талдықорғанда модульдік инфекциялық аурухана ашылды. Мемлекет басшысы үш ірі Астана, Алматы, Шымкент тегісінен өзге 13 өңірде жұқпалы аурулар ауруханасын салуды тапсырғантын. Ел аймақтары арасында бірінші болып құрылысты аяқтаған Алматы облысы. Шұғыл қимылдап екі айға жеткізбей заманауи кешенді іске қосты. Супер заманауи кешен, супер жылдамдықпен салынды. Орны да айрықша. Таза ауа, тастақ жер, Қараталдың жағасы. 7,5 миллиард теңге жоба бағасы. Үкімет қолдады, билік пен BI Group күш қосты. 55 күнде 200 орындық аурухана бой көтерді. Президентіміздің Қасым Жомарт Кемелұлының тікелей тапсырмасымен бірталай өңірде осындай больницалар салынып жатыр. Талдықорғанда тез мына орынды шешіп бердік. Подрядчиктер. Қазір, видите, 55 күнде больницаны салып бітірді. 200 орындық. Құтты болсын. Халық үшін қызмет жасасын. Жаңа кешен, жаңалығы көп. Бұрынғылардан ерекшелігі ақылды аурухана. Сандық Қазақстан талаптарына сай, сөз емес жай. Материалдық техникалық, технологиялық базасы тегіс цифрлы. Қызметкерлері де қағаз қалам ұстамайды. Әр бөлім, әр палатаға қатысты ақпарат, әр пациентке қатысты ем-дом жағдаяттық орталығы арқылы басқарылады. Онлайн күнделік автоматты жүріп отырады. Әр дәрігер, әр медбикеге басаяғы 70 планшет тиесілі. Науқастармен байланысаз, есесіне емдеу мүмкіндігі жоғары. Қолымызда тұрған планшет арқылы медбикелер апход жасаған кезде осы құрылғыға пульсын, артериалдың давлениесін, температурасын, ЧДС-ін және сатурациясын осында енгізеді. Енгізген қалпында динамикалық түрде осында пайда болады. Енді дәрігерлер үшін COVID ауруын жұқтыру қаупі азаяды. Сондықтан қазіргі таңда бұл жүйеге енгізіп жатырмыз, үйретіп жатырмыз бүкіл дәрігерлерді, медбикелерді. Енді Құдай қаласа бір аптаның көлемінде барлығын үйретіп, қолдарына беріп, жүйені орысша айтқанда в бой пускаем дейді, сол в бой будем пускать. Аурухана 200 орындық, 20-сы жансақтау бөлімінікі. Адамды аман алып қалуға керектінің бәрі бар. Амандық баталып тізімін өзі тексеріпті. Басынан өткен, аяры жоқ көптен, не жоқтың бәрін алдыртыпты. Әр төсекке науқас мониторы, ИВЛ, оттегі қондырғысы қойылады. Бүйрегі бір күндер үшін гемодиализ аппараттары және тұр. Биохимиялық, клиникалық, ең бастысы экспресс зертхана бар. Тағы бір ерекшелігі, әр сырқат ұдайы онлайн бақылауда. Аурухананың ішінде 128, сыртында 30 камера орнатылған. Ең бастысы... Бұл вентиляциямыздың ерекшелігі, умная больница деген системасы бар оның ішінде.
палатаның ішіндегі инфицированный ауа сыртқа шықпайды. Өйткені отрицательный давление менен вентиляционный өзі сорып алады системаның. Коридорға шықпайды ол ауа. Медициналық қондырғылар озық, ең жақсысын алыпты. Науқастар кетпесін деп озып, өмір қымбат. Компьютерлік томография сандық рентген аппараты. Бірі жылжымалы, бірі тұрақты. Мына германиялық Ройсис аппараты тәулігіне 300 рентген суретін түсіруге қауқарлы. Мен бұрын мұндайды көрмеппін. Екі түрлі пластинасы бар. Бірі цифрлы. Ауыр науқасты әрі бер көтеріп қинамаймыз. Мына пластинаны жатқан жерінде арқасына төсей қоямыз. Рентген сәулесі Wi-Fi арқылы басқарылады. Өкпе суреті мәселен демде менің планшетімде, мониторымда, қаласам ұялы телефонымда шығып тұрады. Керемет. Аурухана үлкен, аумағы 6-8000 шаршы метр. 400-ден аса штаттық бірлігі бар. 65-і дәрігер. Қазір ұжым қалыптасып жатыр. 10 жас маман медициналық жоғары оқу орындарынан келеді. Бәрі баспанамен қамтылмақ. Әкім тіпті қуантып кетті. Келер жылы 60 пәтерлі медиктер үйі салынады. Новая больница, новые кадры нужны. Мы должны специалистов привлекать. Один еще медицинский дом построим. Тұрғын үй. 60 квартирных, да? 60 квартирных. И плюс, я сказал, вот сейчас мы коттеджный городок сдаем. Хазыр уже келеваткан мамандарға, чтобы они особенно молодым в коттеджном городке, вот там мы 47 коттеджей для медработников. Давай выделим, деп, тапсырма берді. Сандық технология – сапалы ғимарат, ауласы да саябақсынды, заманға саябаттандырылыпты. Сырқат адамға сырт көріністіңде әсері зор, әкім күтімі лайықты болуын тапсырды. Індеттің екінші толқыны болмай-ақ қойсын деп тіледі. Жалпы қамданған қапы қалмайды, дайындыққа 7-де 3 миллиард тенге бөліпті. 10 оттегі стансасы алыныпты, қалғаны медициналық базаны нығайтуға салыныпты. Баталып, індет бола қойса, оңайлықпен беріспейміз деп серпілтті. Сенім сен бұзады. Коллектив, работайте. Жақсы ма? Бәріміз бірігіп победим. В мире все было. И бубонная чума, и холера, и все было. Ничего, народ живет, и мы будем дальше жить. Да? Ахмед, что строителям спасибо, да? Да. Давайте все скажем огромное спасибо. Гүлжанат Мақұлжанова, Жаслан Шымгенжей, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы. Бетін әрі қылсын әрине, бірақ Алматы облысы індеттің екінші толқынына дайын. Жаңа инфекциялық аурухана жаңа соққыға дайындықтың бір парасы ғана. Аймақта инфекциялық төсектің жалпы саны 5280 дана. Обаста өкпені жасанды тыныс алдырар аппараттар жетпегентін. Қазір облыс бойынша саны 500-ден асты. Дәрі-дәрмек жеткілікті. Тұрақтандыру қоры арқылы резервін жасау үшін жергілікті бюджеттен 500 миллион теңге бөлінді. Ал жеке қорғаныш заттарының 3 айлық қоры бар. Президент дәрігерлерге үстеме төлеу жағында ескертті. Ол да орындалып жатыр. 2500-ға жуық маман 42-те 382 миллион теңгеден аса төлем пұл алды. Өңірде 165 жедел жәрдем бригадасы бар. 20 қазанға дейін тағы да 105 көлік, 12 медициналық жылжымалы кешен келеді. 8 лаборатория бар. Тәулігіне 4000 талдама жасай алады. Ауырмаудың қамы да жасалып жатыр. Облыста 15-ші 42-тен тымауға қарсы вакцинациялау басталды. 560 кабинет бар, 300 мың доза алынды. Әлжуаз әлеуметке тиесілі, 168 мыңға жуық адам егілді. Аптада Ақпардан Әлік Шпекбаев құлақтанды. Бір сыпырасын көзімен көрді. Қазақстан Республикасы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасы риза болды. Ресми Астанаға айта барамын деді. Алик Шпекбаев бас сұққан алғашқын сан жаңа жұқпал аурулар ауруханасы. Емдеу мекемесі апта басында ашылған. Басқаладан келген агенттік төрағасына мұнда болжамды екінші толқынға дайындық барысы таныстырылды. Стандартная двухместная палата, где я же говорю, душ, раковина, плюс еще сигнал СОС. Бұл бағытқа облыс бюджетінен 7-де 3 миллиард теңге бөлінген. Коронавирустың алғашқы кезеңінде абдырап қалмас үшін тиісті қаржыға қажетті құрал саймандар сатып алынып жатыр. 15 жылжымалы рентген, 150 ИВЛ аппараты, 100 оттегі концентраттары емханаларға үлестіріледі. Вот раньше возле каждого больного ставили ИВЛ, который не хватало. А сейчас
Человек лежит, подключил, и человек дышит спокойно. И мы таких 12 больниц переоснащаем. Мы дополнительно компьютерные томографы купили 3 штуки дополнительно. Еще 18 рентген-аппаратов. Цифровых. Цифровых, которые могут даже это, ну, и передвижные, и стационарные. Өңірде қазір епет жағдай тұрақты, десе де сақтық үшін коронавируспен күреске 600 дәрігер, 1700 медициналық қызметкер дайындалған. Тағы қосымша кадрлер үш жоғары оқу орындарынан келеді. Алғы шепте жүргенде мамандар вирус тасымалдаушы болуы мүмкін. Сол себепті оларға қызмет орнында тұрғын жай беріледі. Әзірге 17-сі қарастырылған. Сондай-ақ облыс орталығында коронавируспен пневмонияны ерте анықтайтын жасанды интеллект жүйесі іске қосылды. Жаңа қондырғы өңірде 17 мекеме мен цифрлық негізде байланыстырылған. Жуырда тағы 6-10 қосу жоспарда бар. Озық технология бірінші кезекте жаман індетті ерте сатысында анықтаса, екінші кадр тапшылығын шешуге сеп болмақ. Қазіргі уақытта емдеу мекемелерінде 5028 жатын орын дайын. Ауруханалар 523 ИВЛ, 973 оттегі концентраттарымен қамтылған. Қосымша Ақтөбемен келісім шарт жасадық. Бірінші жел 90-ға дейін 3 цифрлы рентген аппараты келеді. Бұдан бөлек дәріханаларда бұрынғыдай тапшылық жоқ. Барлық қажетті препараттар ауруханалар мен дәріханаларға жеткізілген. Агенттік төрағасы студенттер қалашығына да барды. Ай бұрын қолданысқа берілген нысанның материалдық техникалық базасын көрді. Второй свет. Здесь вот телевизор. Осы жерде сәл аялдап, жетісулық еріктілер қозғалысы мүшелерімен пікір алмасты. Ерікті жастар жыл басынан іске асырған жобаларын таныстырды. Биылғы жыл Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев еріктілер жылы деп сайлап бергені. Және сол жылды біз қолдану аясында біздің топта 30-ға жуық ерікті жұмыс атқарып жатырмыз. Қала бойынша әлеуметтік жағдайы төмен отбасыдан шыққан балаларға қазақ тілі, орыс тілі, ең басты ағылшын тілін үйренуге көмек қолын созудамыз. Қазіргі таңда санап қарасақ, 100-ге жуық оқушы біздің арқамызда ағылшын тілін еркін меңгеріп жүр. Алмагаш, үлкен рахмет. Ол бәрінде де елбасының және мемлекет басшысының тапсырмалары мына жерде бәрі істеліп, енгізіліп жатыр. Сіздерге енді сәттілік тілейміз. Оқуларыңызда ең бірінші болуға дегендей, қазір сапалы білім алуға керек, адал, әділетті болуға тиісіздер. Осыны бәрі күнделікті таратуға керек. Кез келген қызмет қарапайым халыққа қолжетімді әрі ашық болуы керек. Елбасы тапсырмасымен бұл мақсатта 3 жыл бұрын сервистік әкімдік жобасы іске қосылған. Республикада алғашқы болып Open Space форматын Алматы облысы жүзеге асырды. Бүгінде олардың саны 13-ке жетіп отыр. Облыс орталығындағысын Алек Шпекбаев өзі барып көрді. Бір терезе қағидатымен жұмыс істеп отырған Open Талдықорған таяуда шыны кеңсеге айналмақ. Ұсынысты облыс әкімі шаһар басшысына айтты. Open Талдықорған построим. Одноэтажный такой, хороший. Стеклянный такой, прозрачный. Прозрачный. Вот и жахнул. Вчера Олег Жахнабаев сказал, они в этом строят такой. Поэтому надо сейчас вот эти вопросы быстро рассмотреть, тем более поддержку со стороны Акимова. Камшат Мухамеджан, Абзал Нүсіп, Қайрат Қастырған, Жетісу арнасы, Талдықорған. Жасанды интеллекте коронавируспен күресте адамзаттың бір жағына шығысып жатыр. WDSoft серіктестігі халықаралық Акгюн компаниясы қолдауымен Алматы облысында қатерлі ауруларды анықтайтын инновациялық жүйені іске қосты. Талдықорғандағы көпсалалы ауруханада жыл бұрын орнатқан онкологиялық ауруларды ерте бастан анықтайтын орталықтандырылған жүйетін. Жаңалығы биыл COVID-19-ды анықтауға көшірілді. Атап өтерлігі Алматы облысы Қазақстан тұрмақ, Орталық Азия мен тыйымды да жасанды интеллект жүйесін кең көлемде енгізген бірден бір облыс. Қазір бәрі цифрлық форматта жіберіліп жатыр. Бүткіл 17 мекеме қазір цифрлық форматта болғаннан кейін анықтамасы көбейді. Сосын жасанды интеллект Алматы облысында 2019 жылдан бастап жасанды интеллект рак легких, рак молочной железы, соны жасанды интеллект табады. Сонан мысалы қазір системаның өзі 60%-дан көп тауып жатыр. Планымызда енді бұйырса бір 6-7 мекемені қостырамыз. Сонда 100%-ға уже жақындаймыз.
Бірді айтып, бірге кеттік. Алик Шпекбаевтың жұмыс сапарына оралсақ. Қазақстан Республикасы Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасы Талдықорғанда азаматтық сектор және бизнес қауымдастық өкілдерімен кездесті. Ашық диалогтық кездесу арқауы ел президенті ұсынған халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасы. Жетісу адалдық алаңы, адал көмек, адал фарм, сапалы жол, саналы ұрпақ. Өңірде сыбайлас жемқорлықпен күресуге 15 стратегиялық жоспар құрылып қолға алынған, барлығы да сәтімен жүзеге асып жатыр. Сонымен қатар жеңісінен жалғасқан жемқорлықтың жойылуына мемлекеттік қызметтерді цифрландыру да өз септігін тигізуде. Жиынды ашқан облыс әкімі агенттік төрағасына өңірде сыбайлас жемқорлыққа қарсы стратегияны іске асыру шеңберінде жемқорлықтың алдын алу және оған қарсы күрес мақсатты түрде жүргізіліп жатқанын баяндады. Облыстық әкімдік көрсететін мемлекеттік қызметтің 83% автоматтандырылған. Жыл соңына дейін біз бұл көрсеткішті 90%-ға жеткізуді көздеп отырмыз. Жемқорлықты тию бойынша қолға алынған шараның бірі сервистік әкімдіктер. Сервистік әкімдік жобасы облыс аумағында өткен жылдан бері іске асып келеді. Қазір Талдықорған мен 12 аудан орталығында сәтті қызмет көрсетуде. Сонымен қатар Smart City бағдарламасы аясында Open Талдықорған жобасы енгізілген. Бұл мемлекеттік қызметтерді еш кедергісіз ашық алуға мүмкіндік береді. Оған қоса ЕКСК, бюджет участие, е-билетирование жобалары енгізілуде. Ал шағын және орта бизнес өкілдеріне қолдау қызмет көрсету орталықтарымен 13 000-ға жуық қызмет көрсетуде. Бұл өткен жылғыдан 1 000-ға артық. Пандемия кезінде шағын және орта бизнеске біздің қолдауымыз айтарлықтай нәтиже берді. Егер бірнеше жыл бұрын облыстың ішкі өңірлік өнімі 8-10% болса, бүгінгі таңда біз 32%-ға жеттік. Республикалық көрсеткіштің өзі 28% шамасында. Мемлекет басшысы бізге 2025 жылға дейін ішкі өнімді 35%-ға жеткізуді тапсырған. Сондықтан бұл өте жақсы көрсеткіш. Осында отырған бизнес қауымдастық өкілдері еңбегінің жемісі бұл. Өз кезегінде Алик Шпекбаевта бүгінде қоғамда азаматтық сектор мен бизнес қауымдастығының рөлі айтарлықта екенін айтты. Себебі олардың қатысуынсыз сыбайлас жемқорлықты азайту, жою мүмкін емес деді. Алик Жатқанбайұлы кездесу барысында сыбайлас жемқорлыққа қарсы бастамалар мен агенттіктің 2020 жылдың 9 айындағы қызметінің негізгі нәтижелерімен танысты. Мәселен, республика бойынша жемқорлыққа қатысты ауыр және аса ауыр қылмыс деректері бар. Оның 191-і Алматы облысы аумағында, 13 жүйелі сыбайлас жемқорлық фактілерінің жолы кесілді және 25 жетекші жауапқа тартылған. Ал ел аумағында қылмыстық істер бойынша өтелген залал сомасы 3 жылда 80-де 8 миллиард теңге болса, оның 39-да 5 миллиарды соңғы 9 айда өтелген. Шағын және орта бизнес өкілдері 15 заңсыз әрекеттерден қорғалды, деді агенттік төрағасы. Бірақ негізгі мәселе... Келген себебі, сіздерге мемлекеттің басшысын бүгінгі сыбайлас жемқорлыққа қарсы саясатын жеткізу. Не істеліп жатыр, қалай өзгерістер болып жатқан деген сол тікелей сіздерге жеткізу. Атап айтқанда, Алик Жатқанбайұлы қатысушыларға мемлекет басшысының сыбайлас жемқорлыққа қарсы реформаларының 3 пакетін таныстырды. Мемлекеттік аппараттың ашықтығы мен айқындығын қамтамасыз етуге бағытталған трансформациялық процестер мен бюджет шығыстарын оңтайландыру жөніндегі алдын алу жұмысының нәтижелерін түсіндірді. Сондай-ақ, парасаттылық идеологиясын ілгерілету жөніндегі жаңа тәсілдерімен бөлісті. Әр мемлекеттің өзінің бір табысты критерийі болады, әлі формуласы дейді. Қалай оны тиімділігін көтеру, жеткізуі дегендей, мен ойымша бүгін бізде ол ең біріншіден мына сыбайлас жемқорлықтың алдын алу. Әлде тиімді оны превенция дейді, ол ең біріншіден. Оның артында не тұр? Ең біріншіден мына заңнамалардың олқылықтары және мына себептер мен шарттары, тәуекелдері және мына әкімшілік кедергілер мен мына бюрократиялық амалдары. Жиынға қатысқан азаматтық сектор өкілдері ашық диалог барысында өз тілектерін де білдірді. Мәселен, көлеңкелі экономика зауыттар мен кәсіпорындарды негізсіз тексеруге тоқтау қойылса дейді. Жемқорлықпен күресудің нәтижесі болу үшін дамыған елдердің тәжірибесімен танысып және осы күресті талқыға сала отырып, мен парасаттылық мектептер лигасы қауымдастығын құрдым.
Алик Жатрамбайұлы. Ондағы ойым осы мектептегі сыбайлас жемқорлықтың тәуекелдерін төмендетуге бағытталған шараларды осы мектептерден бастасақ деген ойым бар. Осында мемлекеттік органның басшыларымен тікелей сөйлесіп, бизнес өзінің проблемасын айта алады. Егер бизнес өзінің проблемасын дұрыс жеткізетін болса, ол мемлекеттік органдар бұл проблеманы дұрыс шешу жолын табады. 10-15 жыл бұрын бұндай проблемалар көп болған, жағы барьерлар болған, бизнес ашқан кезде, мысалы өзім 15 жыл бұрын бастаған кезде, енді бүгінгі күнге салыстырсақ, көп проблемалар жойылып кеткен, тезірек шешілетін болды. Іс-шара барысында айтылған барлық мәселелер бойынша агенттік төрағасы толық түсініктемелер берді. Бірқатар нақты өтініштерді бақылауға алды. Сөз соңында көпті ардан аттамауға шақырды. Мұхтар Әуезов айтқандай, ар жазасы бәрінен ауыр жаза. Ана ең біріншіден қолымыз, арымыз, жүзіміз таза болсын. Сонда бізді тек қана сонда сыйлайды. Сондықтан соған сіздерді бәріңізді шақырамын. Алмат Хамид, Ғабит Қабдырахман, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Алик Шпекбаевтың жұмыс сапары Іле ауданында аяқталды. Облыс әкімі Амандық Баталовпен бірге оңтүстік аудан аралық сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл басқармасы ғимаратының ресми ашылуына қатысты. Жаңартылған нысан Open Space форматында күрес ашықтығына, қол жетімділігіне және транспаренттілігіне айғақ. Агенттік төрағасы алдымен ауданаралық сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл басқармасының ғимаратына бас сұқты. Жуырда ғана облыс қоржынынан 347 миллион теңге қаржы бөлініп, қосқабатты нысан күрделі жөндеуден өткен еді. Қазір су жаңа қалыпқа енген. Мамандар отыратын кабинеттер толық компьютермен жабдықталып, қажетті жиһаздар жаңартылған. Ғимарат ішінде 31 кабинет бар. Бәрі әйнегесікпен ашық форматта орналасқан. Бұл сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрестің ашықтығы айғақтайды. Мұнда тергеу мониторинг кабинеттерінен бөлек ардагерлер кеңсесі де бар. Сондай-ақ Жетісу адалдық алаңына да жеке бөлме берілген. Агенттік төрағасы салада атқарылып жатқан жұмыстарды сұрап білді. Әрі басқарма мамандарына жаңарып жасанған мекемеде барынтамен жұмыс істеулерін тапсырды. Біз бұяққа халыққа жақын болу үшін, халық бізге сену үшін біз бұяқта open space ашылдық. Кіреді өзінің балалар ойнайтын өңірі бар, орны бар. Және де адалдық алаңы қызметкерлердің бар. Және де арнайы мониторинг топтарының бөлмелері бар. Бәрі арналған. Өзі блогерлер, өз общественниктер бәрі келіп, өшірге келіп өздерін талаптарын айтуына болады. Басқарма ғимаратының алдында агенттіктің оңтүстік кореялық серіктестері жомарттық танытты. Аймақтық балалар ауруханасы мен орталық ауруханаға 2 дана оттегі концентраттық аппаратын табыс етті. Большое спасибо, то, что вот сегодня вот такую приятную миссию организовали. Большая часть она уже до этого пришла, но вы еще раз дополнительно это все сделали. Мы признательны вам. Сапар соңында Алик Жатқанбайұлы Өтеген Батыр кентіндегі сервистік әкімдіктің жұмысымен де танысты. Мұнда архитектура, әлеуметтік бағдарламалар, сондай-ақ жер қатынастар бөлімі сияқты 9 бірдей мекеме мамандары халыққа бір терезе қағидаты бойынша қызмет көрсетеді. Ашылған айдан астам уақыттан бері 1810 азамат келіп, тиісті сауалдарына жауап алып қайтқан. Орайы келгенде аймақ басшысы Амандық Баталов өңірде атқарылып жатқан өзге де ауқымды жұмыстарды агенттік төрағасына таныстырды. Мы купили как в Америке вот это. Современные, красивые, жёлтые, чтобы отличались, аварийность не было. Ішінде видеокамерамен, іші жылы автобустарды. Где-то около миллиарда теңге мы выделили. 900 сколько-то я выделил с местного бюджета от депутаттармен ақылдасып. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Қазақстанның әлемдік азық-түлік хабтарының біріне айналуға толық мүмкіндігі бар. Ол үшін алдымен ішкі нарықты отандық азық-түлікпен толықтыру керек. Аптада премьер-министр Асқар Мамин осылай деді. Үкімет отырысында ауыл шаруашылық, ұлттық экономика, қаржы министрліктеріне ішкі нарықта жетіспейтін өнімдер өндірісін ынталандыруға тапсырма берді. Қолайсыз жыл болса да күзгі жиын-терінді ойдағыдай аяқтаған агроөнеркәсіп кешенінің барлық еңбеккерлеріне алғысын жолдады. Кеңесте отандық өнімдер әр алуандығын
арттыру, ішкі сұранысты толық өз өнімдерімізбен қамтамасыз ету мақсат міндеттері талқыланды. Аймақтар әкімдері тыңдалды. Бірі аграрлық салада арқа сүйерлік аймақ Алматы облысы. Амандық Баталыптың ақпарынша егін жинау аяқталуға жақын. 409 мың гектар жерден дәнді дақылдар жиналған. Жоспар 87,1%-ға орындалыпты. Ішкі нарықта отандық азық-түлік тауарларының үлесі 85%, импорт 15%. Экспорттық әлеует өткен жылдан 17,8%-ға өсіпті. Ішкі нарықта азық-түлік тауарлармен тоқталуға келсек, облыста 29 азық-түлік тауарларының түрінің ішінде 10 түрі бойынша қамтамасыз ету 100%-дан асады. 15 түрі бойынша 90%-ға, азық-түлік тауарларының 4 түрі бойынша өндірісті ұлғайту шаралары қабылдануда. Жалпы айтқанда біздің облыста республиканың басқа өңірлеріне мал мен құс етін, жұмыртқа, картоп, көкөністер мен жемістерді жеткізу мүмкіндігіміз бар. Ішкі нарықты азық-түлік тауарлармен толықтыру мәселесі бақылауда. Талап тұрақтылығы іс нәтижелілігіне кепіл. Аптада облыс әкімі Амандық Баталып Ескелді ауданы мен Талдықорған қаласындағы бірнеше құрылыс нысандарын аралады. Алғашқысында ауыл ел бесігі бағдарламасы бойынша 4 ірі жоба жүзеге асырылып жатыр. Ал облыс орталығында коттедж қалашығының құрылысы қызу. Жұмыспен қамтудың жол картасы аясында да бірнеше мектеп күрделі жөндеуден өтуде. Жазира Исаева топтасын. Үш қабатты бұл ғимарат Қарабалық ауылындағы аудандық орталық аурухана 120 төсектік 1968 жылы салынған. Сонан бері күрделі жөндеу көрмепті. Ғимаратта ауласы да тозған. Сәйкесінше медициналық қызмет көрсету көңілдегідей болмайтын. Ескелтіліктер назын облыс әкімі назар қалды. Ел қазынасынан 787 миллион жергілікті бюджеттен 223 миллион теңге бөлгізді. Былтыр қыркүйекте күрделі жөндеу басталып, қазір нысан 90%-ға бітіп тұр. Ендігі күш автокөлік тұрағын қайта жөндеп, ауланы абаттандыруға салынып жатыр. Таза ауа ең күшті дәрі. Ол үшін науқастарға ыңғайлы отырғыш, сейілдеуге сәнді соқпақ жол, саялы ағаштармен көгал болуы қажет. Мердігер компания басшылығына кәсіби кеңесін берген Амандық Ғаббасұлы ғимараттың жаңа келбетімен танысты. Қабылдау бөліміне кірер жабынды бөліктен бастап, арнайы жолақ арқылы жететін жансақтау, терапия, балалар мен перзентхана бөлімдерін аралап көрді. Ішкі жылу жүйесі, су жүйесі, кәріз жүйесі, каркастары, перегородкалары түгел ауысты, бұзылды, қайтып соғылды. Нысанға жергілікті негізі бір 250 адам тартылды, соның ішінде 80%-ы жергілікті халықтан тартты бұл жұмысқа. Қайта жаңарған нысанда 33 бейне камера, әр палатаға түймелі қоңырау орнатылған. Сырқаттар үшін лифт, жаңа жиһаз қойылыпты. Аурухана 87% заманауи талапқа сай медициналық құралдармен 100% дәрі-дәрмекпен қамтамасыз етілген. Пандемияның екінші толқыны жүрсе, оған да дайын. 5 айға жететін дәрі-дәрмек бар. Ғимарат ішіне оттегі желісі жүргізілген. Дәрмек кислородтар өткізілген. Вот то, что мы деньги выделяли на вот это. Чтобы кислород был, ИВЛ были, бәрлігіміне іске асырылады. Осы уақытқа дейін бізде 5 ИВЛ аппарат болған, қазір 7 ИВЛ аппарат бар. Орталық өттегі өткізілді, ол 60 точкаға рассчитан, тағы да 40 бізде кислородный концентратор бар. Пульсоксиметрдің санында жеткілікті. 85 болған, бүгінгі күнде 140 пульсоксиметр бар. Хирургия бөлімінде талапқа сай. Мұндағы көп функциялы кереуеттерді айтпағанда ота жасау, отадан соңғы ем алу бөлігі соңғы үлгімен жабдықталған. Здесь раньше вентиляции не было, сейчас работает вентиляция полностью. Ал мынау оңалту орталығы науқастың тез оңалуына жаттығу құралдары қойылған. Неше түрлісі бар, бірақ көп сырқат кірсе көлемі тарлық етеді. Помещение чуть больше делайте, надо расширить. 3 помещения. Здесь столько оборудования стоит, чуть-чуть по площади маловато. 580 медицина қызметкері бар бұл аурухана таяуда ашылады. Жылжымалы рентген аппаратысында жабдықтармен толығып, ел игілігіне беріледі. Қарабұлақтықтар көптен күткен тағы бір нысан дене шынықтыру сауықтыру кешені. Ауыл ел бесігі бағдарламасымен салынып жатыр. Жоба құны 1 миллиард 14 миллион теңге. Үш бөліктен тұрады. Бас мердігер құрылысшы ТБС компаниясы. Жыл соңында пайдалануға береміз дейді. Бірақ биыл бітер жұмыс көрінбейді. Қос қабатты ғимарат қасбеті сұрықсыз. Колонналарын не пойдет бәрін. Заново снимайте, переделывайте.
Ал бірінші қабаттағы ойын алаңының едені құрылыс нормасына мүлдем келмейді. Бетон. Бұл үшін өңір басшысы жоба авторы Жезқазған проект өкіліне ескерту жасады. Все, кто здесь будет играть, игровые виды спорта, которые будут, это, все будут потом травмированы. Справляйте вот это все, помните. Вносите изменения в проект. Коттеджді қалашық қаланың бет жүздігі, сондықтан мұнда барлығы келісті, көркем, көгалдандырылған болуы тиіс. Әрбір үй алдына газон егіліп, көзге қораш көрінер қора қопса, аймақ ажарын бұзбауы керек. Осылай деген облыс әкімі жаңа орнатылып жатқан жарық шамдары, отырғыштар, қоқыс қораптары мен жаяу соқпақтарға қатысты ұсыныстарды қарады. Қазан айының соңында бітетін спорт алаңы жобасымен танысты. Баскетбольный, волейбольный, да, тоже не вот, резина покрытия вот. На оборудование меня волнует. Вот это все, чтобы качественный, хороший был. Аллеяның жұмысы жаңаға жүріп жатыр. Осы айдың аяғына дейін спортплощадка мен аллеяның жұмысын бітіреміз. Бүгінгі берген облыс әкімінің тапсырмасы тек қана аллея емес, аллеяның екі жағындағы жолдың жаңаға көгалдандыру жұмыстарын, тал егу жұмыстарын түгел осы айдың дейін аяқтауымыз керек. Нұрлы жер бағдарламасымен салынатын 620 коттедждің бүгінге дейін 203-і берілген. Биыл қала күніне 71-і, 1-ші желтоқсанға 48 коттедж тұрғындарға беріледі. Құрылыс сапасын әкім өзі барып көрді. Іргедегі ынтымақ ауылына соғып, 1200 орындық мектеп құрылысын бақылады. Нысан іргетасын қазу 42-тің 16-сында басталған. Қазір жұмыс қызу. Қазір срок сдачи. Енді жыл августтың аяғына вот жасайсыңдар. Облыс орталығында жаңа мектеп қана емес, екі мектеп күрделі жөндеуден өтіп жатыр. Бірі Өтенай ауылындағы нөмірі 21-ші мектепке дейінгі шағын орталығы бар орта мектеп. 1964 жылы салынған, 2001 жылы қосымша жапсаржай қосылыпты. Биыл жұмыспен қамтудың жол картасы аясында қайта жаңартылып жатыр. Қайта жабдықталып, ауылдық мектеп бойынша алғашқы STEM-ге ие болды. Бағдарлама негізінде заттарды құрастыратын болады. Айта кету керек, бұл зертхана президент тапсырмасына орай алынып отыр. Яғни бұл оқушының тек білім алып қана қоймай, білгенін еңбекпен ұштастырып, ойын тәжірибе жүзінде іске асыруға мүмкіндік беретін құрылға. Биыл қалаға 3 сатып алынған. Жалпы Талдықорған бойынша 25 мектептің барлығына сатып алынатын болады. Өтенай мектебінің мерейін асырған тағы бір жаңалық – жаңа көлік. Бұл да оқушылар тасымалдауға арналған шаһардағы бірінші автобус. Откуда будет возить? 179 бала ынтымақтан келіп оқиды, соны подвоз жасаймыз. Талдықорғанның дамуы Баталовтың басты назарында, ұдайы аралап тексеріп тұрады. Амандыға басулы бұл жолы да барлығын бағамдады. Белгіленген жұмыстарды мерзімінде аяқтауға тапсырды. Жылдамдатамыз деп, сапана естен шығармауды баса айтты. Жайзрай Саева, Абзал Нүсіпов, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Аптада праймериз аяқталды. Партия ішілігі іріктеу. Саяси додаға 10,000-нан аса адам қатысты. 30% жастар, 30% әйелдер. Кандидаттардың 70% өзін-өзі ұсынғандар. Сайлау онлайн және дәстүрлі қағаз бюллетендер үрдісінде өтті. Ел бойынша 663,000-ға жуық адам дауыс беріпті. Жауаптылар ашық, әділ өткендігін айтуда. Алматы облысы жарады. Дауыс беру жағынан ел аймақтары рейтингінде лидер атанды. Көрсеткіші 94,2%. Жалпы праймеризге аймақтан 1047 үміткер қатысты, 15-і оза шықты. Праймериз партия ішіндегі сайлау, тәуелсіз ел тарихындағы алғашқы саяси дода. Тамыз қазан аралығында өткен бәсекеде 1047 жетісулық бағын сынады. Бірі кәсіпкер, бірі қоғам белсендісі, бірі мұғалім. Түрлі сала тұтқасын ұстап жүрген жеңімпаз алғашқы топты бүгін облыстық Нұр Отан партиясы филиалының төрағасы облыс әкімі құттықтады. Амандық Баталов кандидаттардың алда атқарар жоба жоспарын тыңдап, бағдарламаларына нұсқау берді. Депутат должен обязательно сайлау алды кезеңде өздеріңізді қалай көрсетесіздер, ары қарайғы жұмыс өздеріңізге байланысты. Республика болсын, жергілікті жерде болсын, ең алдымен халықтың қалауы маңызды. Солардың мәселесін шешіп, солардың мұқтаждығын көріп, шеше білуі керек. Өз ауылы, өз өңірі үшін шын жаны ашып, жаны ауырып жұмыс істесе, міне сол халықтың адамы. Елбасының көрсеткен бағдарламалары президент жолдауы мен басқа да мемлекеттік өңірлік бағдарламаларды жетік білулеріңіз қажет. Сол бағыттармен жұмыс істесеңіздер нәтиже жаман болмайды.
Праймеризде облыстағы нұротандықтардың 94,2% дауыс беруге қатысқан. 77,089 партия мүшесі саяси науқанға бейжай қарамай таңдау білдіріпті. Белсенділіктері республикада алғашқы үштік қатарында тұр. Түйткілді мәселенің түйінін тарқатып, ел дамуына үлес қосады деп көп сенім білдірген қатысушының бірі Мақпал Мыса. Жетісудың ақын қызы бұл бәсекеде ауыл жастарының әлеуетін арттыру, ауылды көтеру бағдарламасын ұсынған. Мен бармаған ауыл қалмады. Аудандағы бүкіл мекемедегі партия мүшелерімен кездестім, ашық әңгімелестім. Мен депутат емеспін, осы праймеризге қатысып жатқан алғашқы тәжірибем. Қалай болар екен деп аса алаңдаушылық болмады, себебі қайткен күнде де менің азаматтық ұстанымым бірінші елдік мақсатта ол депутат болайын, болмайын, ол ақындық жолындағы арыжданым, менің арман мақсатым сол ел жайлады. Жиын соңында аймақ басшысымен кездесуге келген барлық қатысушылар құр қол қайтпады. Бір-бірі праймериздегі белсенді табанды еңбектер үшін облыс әкімінің арнайы алғыс хатын алды. Жалпы партияішілік іріктеу қорытындысы бүгін ресми түрде жарияланады. Облыс аудан қала мәслихаттарындағы мандат санына қарай кандидаттар резервке алынады. Камрат Мұхамеджан, Жасұлан Шымкент, Жетісу арнасы, Талдықорған. Және бір жаңалық, сенбі жексенбіде Алматыда ауқымды жәрмеңке өтті. Ұйытқа Алматы облысы 17 аудан мен үш қаладан агроөнеркәсіп кешендерінің өкілдері Жетісу әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы қатысты. 403 тонна сапалы, құнарлы әрі экологиялық таза өнімдер апарды. 48 түрлі қара суықта қалалықтарға басты керегі ет. 44 тоннадай апарыпты. Балық таз емес 16 тоннадан асады. Өзгесін айтпағанда, жалпы құны 130 миллион теңге. Күзгі жәрменке дәстүрлі елбасының Алматы қаласы айналасынан азық түлік белдеуін құру туралы тапсырмасының жемісі. Азық түлік бағасын тұрақтандыру, қауіпсіздігін арттыру сынды мақсаттарды және көтерді. Биылғы жәрменке мегаполистің екі жерінде өтті. Халық көп жүретін Астана алаңы мен Алатау концерт залының аумағында. Алматылықтар мен қала қонақтарына жалпы көлемі 400 тоннадан асатын 50 түрлі азық түлік ұсынылды. Ет өнімдері, балық, бал, табиғи көкөніс пен жеміс-жидектер мұнда нарықтағы бағасынан 10-15% арзанға сатылды. Биылғы өнімдерді алып келіп отырмыз. Өте сапалы және бағасы өздеріңіз көріп отқандай нарыққа қарағанда 10-15% төмен. Сондықтан бүгін біз ойлаймыз, осы ұзақ пандемиядан кейін осы бірінші жәрменке өте қызықты болып отыр. Үлкен алматылықтар біздің өнімімізді өте жақсы біледі, жақсы таниды, және де арғашанда күтеді. Ауыл шаруашылығы жәрменкесінің басты мақсаты қалалықтарды қол жетімді бағада сапалы өніммен қамтамасыз ету, әрі баға тұрақтылығын сақтау. Мәселен, сиыр етін мұнан келісін 1700 теңгеден сатып алуға болады. Картоп бағасы 70 теңгеден басталады, ал қиярдың бір келісі 200 теңгеден сатылып жатыр. Өндірушілер өнімнің 90% екі күнде сатылып кетеді деген сенімде. Я представляю продукцию Лепсинск мед. Мен Лепсі өнімдерінің өкілімін. Мыналар экологиялық таза бал. Құрамында таудың дәрілік және түрлі шөптері бар. Балдың дамын татып көруге мынадай 23 грамдық ыдыстарға салынды. Бағасы 300 теңге. Екі келісі 2300 теңге болады. Алматы облысы ішкі сұранысты өзіндегі негізгі тамақ өнімдерімен толық жабады. Айтар болсақ, 10 түр бойынша, оның ішінде ет және сүт өнімдерімен 100%, тағы 5 түрлі азықпен 90% қамтамасыз етеді. Инвестициялық жобалар бойынша да көптеген жұмыстар жүргізілуде. Индустриалды аймақтар кеңейіп жатыр. Облыс әкімінің орынбасары Серік Тұрдалиевтің айтуынша, ауыл шаруашылық өнімдеріне сұраныс әрқашан да болады. Сондықтан өндірушілер мұндай шараларға белсенді қатысуы керек. Жазира Исаева, Ерболат Антелов, Жетісу телеарнасы. Елімнің төріне сән толтырған Жетісудың бесік төрі Талдықорған. Арғы тарихы терең, түрлі дерек дәйектері көп. Бергі тарихынан маңызды мәліметтерді санада жаңғырта кетелік. Талдықорғанға ең алғаш қала мәртебесі 1925 жылы, ал облыс мәртебесі 1944 жылы берілген. Соңғы статусын үкімет азды көпті тарихында екі рет берді, екі рет алды. 2001 жылдың 14 сәуірінде қайыра берді, қайырымен берді. Бұрынғы екі облысты қосақтап жіберді. Биыл Талдықорғанның елбасы жарлығына сәйкес Алматы облысының әкімшілік орталығы атанғанына 19 жыл. Қарқынды дамып, республикадағы геосаяси экономикалық маңызы зор қалаға айналды.
Расында да, мақтансақ мақтануға, менің қалам деп шаттансақ шаттануға лайықты қала. Адам айтса, нанғысыз өзгерістер болды. Тұрғылықты халық куә. Бүгінде бейресми саны 200 мыңға жетті. Есқатқан әрбірінің жүрегі менің талдық орғаным, менің қалам деп соғат. Жылда асқақ көңілмен, аса құрметпен атап өтушедік. Бұл індет сәл шектеді, бірақ той тартусыз болмады. Мына бейне кадрлер осыдан 20-30 жыл бұрын түсірілген. Көшеде адамда көлікте аз. Сол тұстағы талдықорған, тірлік тұралап қалған кез. Зауыттар жабылып, кәсіпорындар қызметін тоқтатты. Жұмыссыздық белең алған тұста халықта қаладан көшіп жатты. Олар есіктің алдына екі кірпішті қойып, астында көшедегі жаңағы қоқысты қираған ағаштардың бұтақтарын тауып алып кеп, соны жағып, сөйтіп шай қайнатып ішкен күндері болды. Екінші микроауданда үйлер бар болатұғын, анау олардың барлықтары есіктері жоқ, кейбір жерлер кірпіштерін сорып алып кеткен, сонда үйлер болады. Қалада жарық деген болған жоқ, бәріміз білте шаммен отырдық. Тоқырау тұралатқан талдықорған 2001 жылы қайта түледі. Облыс орталығы мәртебесін алған 19 жылдың ішінде аумағы өсіп, іргесі кеңіді. Халықтың саны 1,5 есеге өсті. Қараталды жағалай қоныстанған шаһарда бүгінде 176 мың адам шадыман өмір кешіп жатыр. Жаңадан 6-7, 8-ші шағын аудан бой көтерді. Әсіресе осы оңтүстік батыс бөлігінің келбеті кісі танымастай өзгерген. Қаланың оңтүстік батыс бөлігінде бой көтерген сәнімен сәулеті келіскен нысандар. Мына менің сол жағымдағы жаңа театр, көктем грант кешені, салтанат сарайы. Дәл осы сарайда бүгін мерекелік думан, қала күніне арналған басты жиын осы сарайда өтті. Бұл бас қосу бұрынғыдан өзгерек. Сәнді киім, сәнді әшекейлерін тағынған талдықорғандықтар бүгін қаланың туған күнін тойлауға жиналып отыр. Бүгінге дейін мейрам көптің ортасында дүбірлі думанда тойланып келген еді. Биылғы індет сәл салтанатты өзгертті. Адам саны шектеулі, таңдаулар ғана мұнда келіп отыр. Салтанатты жиын мерекелік құттықтаудан басталды. Аймақ басшысының құттықтауын облыс әкімінің орынбасары Рустам Әли жеткізді. Биылғы жылы біршама қиындықтар туғызғанымен жалпы Алматы облысы, соның ішінде Талдықорған қаласының өсіп өркендеуіне өздеріңіз куәсіздер. Елбасының тапсырмаларына, мемлекет басшысының алдымызға қойған міндеттеріне сәйкес облыста ауыл шаруашылығында, құрылыс саласында жұмыстар қарқынды жүруде. Жыл сайын дәл осы қала күнінде бір дәстүр бар. Ол еңбегімен елге танылған жер жаннаты Жетісудың абыройын асқақтатып, өңір өркендеуіне үлес қосқан лайықтыларды марапаттау, қаланың құрметті азаматы атағын беру. Талдықорғандықтар үшін ең маңызды мәртебелі марапат ол қаланың құрметті азамат атағы. Дәл менің қолымда тұрған мына алтындай жарқыраған төсбелгіні тағу кім-кімге де болсын арман екені анық, бірақ бұл барлығына бірдей беріле бермейді. Талдықорғанның дамуына, қаланың қоғамдық өміріне белсене араласқан, еңбек сіңірген таңдаулыларға ғана табысталады. Сан жылғы еңбегін ел біліп сүйсінген таңдаулылар биыл бесеу: Рахымбек Төлендінов, Валерий Сапожников, Хабдулла Ибраимханов, Ольга Богданова, Мәкен Нұрмұхамбетовалар енді қаланың құрметті азаматтары. Соңғысы Талдықорғанда театр ашылғаннан бастап қызмет етіп, төлөнерді өрістетіп келеді. Жарты жыл ғұмырын осы қалаға арнапты. 44 жыл жұмыс істеймін. Театр ашылғаннан кейін мен бір жылдан кейін келдім. Енді Құдайға шүкір, осы өнердің арқасында өстік, өндік, балалы шағалы болдық. Немереміз бар, Құдайға шүкір. Рахымбек Төлендіновтің де кеудесінде осы медаль жарқырап жүретін болады. Ол облыс қана емес, еліміздің спорт саласына еңбек сіңірген азамат ретінде көпке танымал. Әйгілі зілтемірші қыздар Зульфия Чиншанло, Майя Манезаларды байрақты бәсекелерге дайындаған. Талдықорған қалалық көп салалы ауруханасының ультра дыбыстық зерттеу дәрігері Амангелді Гүлмира Амангелдіқызы таныстырды. Медицина қызметкерлері үшін бүгінгі күн тіптен ерекше. Адам жанының арашасы саналған ақ халаттылар бүгін қоныс тойын тойлады. Салтанатты жиында 16-сы пәтер кілтін алып, шаттықтары еселенді. Барлығы да індет кезінде алғыс шепте талмай, тынбай қызмет еткендер. Талдықорған қаласының көпсалалы ауруханасында жұмыс істегеніме 1,5 жыл болды. Жансақтау бөлімінде қызмет атқарамын. Осыған дейін жалдамалы пәтерде тұрғанбыз.
енді бүгін қаланан туған күні қарсаңында қала әкімінің қолынан пәтер берілді. Соған қатты қуаныштымыз. Бұл біздің отбасымызға үлкен қуаныш. Әдемі шара соңы әдемі әнмен жалғасты. Өнерпаз қыз жігіттер Жетісудың кіндік қаласын әсем әнге қосты. Қамшат Мұхамеджан, Абылай Құттықбай, Жетісу арнасы, Талдықорған. Баспана алуда бір бақыт, үй алғандар сүйіне, әлі ала алмай жүргендер күйіне, шын сезеді мұны. Көп жыл кезекте тұрған адамның үміті ақталып, шаңырақты болған сәттегі шаттығын әрине сөзбен айтып жеткізу қиын. Бақыт деген жалпы ұғым аясына кіретін санаулы сәттердің бірі. Бәрімізге бұйыртқай. Қала күнінде бақтары жанып, 147 талдықорғандық отбасы баспаналы болды. Бірге қуаналық. Баспаналы болғандар қуанышында шек жоқ. Бір-бірін құттықтап мәресәре. Қатарында 13 баланы жарық дүниеге келген көксеген Күләй апа да бар. Жасы 77-де. Моңғолиядан 1992 жылы қоныс аударған. Атамекенге келгеніме 28 жыл. Қол жеткізген өз босағам осы дейді. Қуанышқа бөленіп, баспанамды алып, қолым жетіп жатыр. Құдай қуанышқа бөліп жатыр Алла тағала. Қарған барлықтарыңа ризамын. Тойы боп жатыр мына. Қалаға, қала тойы құтты болсын. Салтанатты жиында қос қуанышын тойлаған көпбалалы Рабиға әже де бар. 40 жылға жуық ауыл шаруашылығында еңбек еткен. Төрт бөлмелі үйдің кілтін алу бақыты туған күнінде бұйырыпты. Үлкен әулеттің ағажесі немере шөберлермен келіпті. Тегіс риза. Ел азаматтары да сый сияпатын арқалап жаңа баспанасына құттықтай кірді. Тілектерін жеткізіп. Қуаныш құтты болсын, күші бақ беріге кет олсын, немере шөбере, неменені қызығын көріңіз. Сол кезде бар қалаша жаныңызда болсын, апа. Ағаларымыздың атынан, барыңыздың атынан. Әмбеде бүгін туған күнім болған, туған күнімді де елеп ескеріп, патаркілерін әкеп жатыр. Барлықтарыны аман болсын, қалқым, елім, жұртым пәле жаладан қағып әкеле жатқан. Әйтеу атын айтқым келмейді, со ауру сұрқаудан аман боп, содан аттап өтіп кетейік. Бүтіл қазақ елі аман болсын, жерім аман болсын. Үйлі болып күйі жақсарғандар қатарында зейнеткерлерден бастап көп балалы, толық емес отбасымен мүгедек жетім балалар да бар. Жүздерінде қуаныш, көңіл көкжиегі кеңіп тұр. Талайдан аңсағандарына бүгін жетті. Қала күні мерекесі себеп деді шаһар басшысы Ғалымжан Әбдірайымов. Талдықорған әкімі індет жайлаған қиын уақытқа қарамай дәстүрді жалғап жаңа үйлерді уақытылы табыстауды облыс әкімі Амандық Баталов тапсырды деді құттықтау сөзінде. Құрметті талдықорғандықтар, құрметті қала тұрғындары, құрметті қонақтар, бүгінгі қала күні құтты болсын дегім келеді. Мына қала күнінің қарсаңында тағы да 71 коттедждің кілтін тапсырғалы отырмыз. Одан басқа құдай қалап осы жақын арада осы 1 декабрьге 16 декабрьге біз тағы осы мынау 48 коттедждің кілтін тапсырды. Облыс әкімі Баталов Амандық Абсалтымызға біз осындай тапсырма қойып отыр. Қолданысқа беріліп жатқан коттедж қалашығы 56-да 6000 шаршы метр жерде орналасқан. Барлығы 620 үй бар. Нұрлы жер бағдарламасымен салынып жатыр. Оның 157-сі өткен жылдары қолданысқа берілген. Алдағы уақытта аллея, балалар спорт алаңы, сауда орталығы салынбақ. Барлығы осы қалашық тұрғындары үшін. Ал қазірдің өзінде 1200 орындық мектеп құрылысы басталып кеткен. Коттедж қалашығынан бөлек 7-ші шағын ауданда 60 пәтерлі көп қабатты үйде қолданысқа берілді. Нұрлы жер бағдарламасымен салынған үйді тұрғын үй құрылыс жинақ банкі салымшылары алып отыр. Шаһар басшысы да арнайы келіп, құттықтап кілттерін табыс етті. Баспаналы болғанның бірі Алия Оразғалиева 7 жыл бойы қаржысын жинақтап, 3 бөлмелі пәтерге қол жеткізді. Осы сәтке жетіп жатқаныма өте үлкен қуаныштымын. Аспанымыз ашық, көңіліміз тоқ, осы паналы, баспаналы болып жатырмыз. Соған өте қуаныштымыз, балашағамыз қуанып жатыр. Мына қасымызда тұрған мектепке балам барады, соған жақсы болатын болды, өте жап жақын. Бұл үйде 1-2-3 бөлмелі пәтерлер бар, 20-дан теңдей бөлінген. Жыл соңына дейін тағы осындай 60 пәтерлі 5 үйдің құрылысы аяқталмақ. Жалпы қазір шаһарда бас аяғы 27 көп қабатты үй құрылысы жүріп жатыр.
Алмат Хамит, Ержан Дүйсен, Жетсу телеарнасы, Талдықорған. Ұлттық тамырдан қол үзу қауіпті. Аталы сөздің авторы белгілі қаламгер Жұмабай Шаштайұлы кеше 70 жасқа толды. Қазақстан жазушылар одағының мүшесі, бірнеше кітаптың авторы, қарымды журналист, Лениншіл жас, Социалистік Қазақстан, Жас Алаш, Қазақ әдебиеті газеттерінде, Жалын журналында қызмет жасады. Заман Қазақстан халықаралық газетінің, Қазақ радиосының, соңғы жылдарда Қазақ әдебиеті газетінің бас редакторы қызметінде болды. Айтулы тұлғаны мерейтойымен ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев құттықтады. Қазақ руханиятын, қазақ баспасөзін дамытуға қосқан сүбелі үлесі үшін алғысын білдірді. Алдағы уақытта заман ағымына өз үніңізді қосып, әдебиет әлемінде мол табыстарға жетіп, ел жұрттың құрметіне бөлене беруіңізге тілектестік білдіремін. Сізге зор денсаулық, ұзақ ғұмыр мен бақ береке тілеймін, деп жазды. Мемлекет басшысының құттықтауын Жұмабай Шаштайұлына Алматы облысының әкімі Амандық Баталов жеткізді. Игі тілектерін айтып, жетісулықтар атынан иығына шапан жапты. Бүгінше осы құлықпен құлақ салған ағайынға рахмет. Киеміз ел, құтымыз жер, ұлықтар ұрпағаман болсын. Жексенбіде жүздескенше.